Қазақ күресінен облыстың абсолютті чемпионы Сырым күрес мектебінің негізін қалаушы Оралбек Қожагелдинді еске алуға арналған дзюдодан республикалық ашық турнир байрағын көтерді. Жасөспірім ұлдар мен қыздар арасында өткен дәстүрлі додаға еліміздің бірнеше аймағынан 300-ден астам спортшы қатысты. Оралдық оғылан Оралбек Қожагелдин қамшының сабындай қысқа ғұмырында отандық спорт тарихында есімін алтын әріппен қалдырды. Байрақты бәсекелердегі жарқын жеңістері әлі халық жадында. Ол облыстың абсолютті чемпион атанды. Кейінгі жас спортшыларға әрдайым қолдау көрсетіп, Сырым күрес мектебінің іргетасын қалады. Аумалы төкпелі 90 жылдары жерлестеріне жасаған жақсылығы да аз болған жоқ. Даңқты спортшының есімін ұлықтау мақсатында Оралда жыл сайын республикалық турнир ұйымдастырылып келеді. Дода биыл 18-ші мәрте жалауын желбіретті. Бірек жыл бір өтпей қалған арасында үзіліс болды, бірақ сол дәстүр жалғасын бүгін биылға неде тауып отыр. Болашақта енді осы турнирімізден дәстүрлі болады деп есептейміз. Оған тек қана Қазақстан емес, ашық деп болғаннан кейін жаңа Ресей, басқа мемлекеттерінде қатысушыларды шақыратын боламыз. Республикалық ашық турнир екі күнге созылды. Тартысты бәсекеге жерлестермен қатар Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау, Түркістан облыстары және Астана қаласының дзюдошылары келді. Татамиде жасөспірім ұлдар 8, ал қыздар 5 салмақ дәрежесі бойынша күш сынасып, мықтыларды анықтады. Өзіміздің Орал қаласы баласымен күресем. Ол өте жақсы күресті, оның ризамын. Болашақта мен олимпийский чемпион және әлем чемпион болғым келеді. Менің пікірім ол деген шоқой, оны Япония жақтан. Жарыс қорытындысы бойынша командалық есепте бас жүлде Астана құрамасына бұйырса, екінші, үшінші орындарда Орал мен Маңғыстау командалары өзара бөлісті.